Үйге қол жетпей жүрген жандарға жақсы жаңалық. Мемлекет 9-20-25 деген жаңа бағдарлама жасақтап жатқан көрінеді. Баяғы 7-20-25 сияқты, бірақ жылдық пайызы 9, бастапқы жарна 20%, ең ұзақ несиелеу мерзімі 25 жыл ма сондай. Еш жерде айтылмаған, ешкім білмейтін тың ақпаратты eGov куәгері біліп келді. Ендеше, Гүлназия, кеш жарық, айнаға эксклюзив дайындап келдіңіз бе? Кеш жарық, Ғалым. Баспана мәселесі қазіргі таңда өзекті. Я тағы бір жаңа ипотекалық бағдарлама ашу жоспарда бар екен. Бұл сұраққа бірінші басшылардың өзінен жауап алдым. Жақында жеңілдетілген жаңа ипотекалық бағдарлама іске қосылады. Белгілісі, оның үстемесі 9 пайыздан аспайды, дейді төрайым. 9 20 25 жеңілдетілген салымшыларға, кезекте тұрмаған, но олардың ешқашан өзін баспаналы болмаған, соларға жасап деп жасаймыз деп жоспарымыз бар.